Шаңырағың астында шар етіп дүниеге келген шарананы көргенді ғып тәрбиелеп шығару оңай емес. Ал өзгенің балаларын өз балаңдай бағып қағып, өнегелі қылып өсіру сірә ерлікпен тең. Тілшіміз Мақпал Айбабина Ақынбаевтардың берекелі отбасында болып қайтты. Отағасы Серік пен отанасы Жаңылған 30 бала тәрбиелеуде. Әр жастағы, әр түрлі ұлт өкілдерінен тарап, бір шаңырақ астында тоғысқан бүлдіршіндер өздерін бақытты сезінеді. Апта адамы Айдарын тамашалаңыздар. Серік пен Жаңылған Ақынбаевтар өмірге 5 бала келіп тәрбиеледі. Әрқайсысы шаңырақ көтеріп бүгінде бөлек отау болып отыр. Одан басқа өңірдегі балалар үйінен 25 бала асырап алған. Бұған дейін осы шаңырақта тұрып, өсіп бөлек үй болып кеткен балаларды қоса есептегенде отбасы барлығы 30-ға жуық баланы бауырына басқан. Тұрмыста қызымыз бар, сол асырап алған Қотыркөлде тұрады. Немереміз бар, Карина деген, 2,5 жаста. Сол бәрімізбен қарым қатынасымыз жақсы. Екібастұздан бар, Шамил деген бала, татардың жігіті. Амиров Андрей деген Ақтөбеден. Сол осында жаңа Серікте жолдасымда жұмыста көрген шасыз Виктор деген. Тоже осы жердікі ата-анасы ішімдікке салынып кеткен. Сол 10 шақты жылдан артық біздің үйде, сол үйге алып бергенбіз, осында тұрады. Отбасындағы 9 ұлттың баласы да мемлекеттік тілде оқиды. Ғабит Ақынбаев 9-шы сыныпта білім алып жүр. Ұлты поляк. Бірнеше жылдан бері қазақ күресінің қыр-сырын меңгеріп келеді. Көптеген спорттық сайыстардың бірнеше дүркін жеңімпазы. Менің арманым сол күреспен жүре беремін. Енді чемпион боламын, алашсы деп ойлаймын. Ал жоқ, спорт школаға? Спорт, алашсы осы 9-шы сынып бітіргенде, сол спорт школаға барамын, неге? Степногорскке. Бұған дейін әртүрлі жағдайда басқа ортада тәрбие көрген балаларды бір отбасына біріктіріп, лайықты тәрбие беру оңай шаруа емес. Әр баланың өзінің психологиясы бар, әр баланың өзінің геналары бар. Соның бәрін тәрбие қылып үйретіп, біздің өзіміздің туған бала, тумаған бала деп есептемейміз. Олар біздің айтқанымызды түсінеді. Ертең олардың келешектері, болашақтары дегенді түсінеміз. Өйткені ол қоғамда үлкен дәрежелі орын алу үшін. Отбасының қажырлы еңбегі елеусіз қалып жатқан жоқ. Жақында алтын жүрек марапатына ие болған Жаңылған Ақынбаева Қазақстан Халқы Ассамблеясының 19-шы сессиясына Бұланды ауданынан барған бірден бір өкіл. Үлгілі еңбекқор жұп атанып жүрген Ақынбаевтар бауырымызға басқан балаларымыз қоғамда өз орнын тауып, жақсы азамат болып қалыптасса, біз үшін үлкен бақыт сол болар еді дейді. Қиын болса да, өте бақыттымын. 11 немереміз бар, Құдайға шүкір. Ананың бақыты балада деп ойлаймын. Және ол балалар дұрыс жолмен жүріп, аяқ жолмен, сондай жаман жақтарын көрсетпесе, сол бақыт деп ойлаймын. Бұл өмірді мен өзімді бақытты деп санаймын. Мүгедек болсам да мен бақытсыз деп айтуға болмайды. Өйткені отбасым бар, келіншегім бар, 35 бала тәрбиелеп отырмыз. Үйіміз бар, кәсібім бар, кішігірім болсын. Құдайға шүкір, ол да Алланың бергені. Мен оны отбасыммен бақыттымын деп санаймын. Өйткені жұмысымнан кейін баратын жерім бар, үйіме де, отбасыма, бала шағама, еліме келем деп. Ертең жақсы үлгілі үй болып кетсін, қызметкер болып кетсін деп. Мақпал Айбабина, Данияр Жұмағұлов, Апта.